Ассаламуалейкум. Бүгін біз видеодағы өте маңызды нәрсе дыбыс туралы айтатын боламыз. Көп созбаймыз. Олай болса кеттік. Видеоның сапасы 50% дыбысқа байланысты. Оның ішінде заттардың дыбысы, немесе қоршаған ортаның дыбысы, микрофонның дыбысы, мен естіп тұрғандарыңыздай, және де музыка. Әрине бізге керегі осылардың қосындысы. Жеке тоқталатын болсақ, мысалы микрофоннан шығатын дыбыстың сапасына микрофонның өзі, түсірілу алаңының тыныштығы мен акустикасы және микрофонның алыстығы әсер етеді. Мысалы мен камераның микрофонын ауысатын болсам, дыбыстың жаңғырғанын және сапасының бұзылғанын байқаймыз. Бұл жерде кері әсер етіп тұрған нәрсе ол микрофонның алыстығы. Енді мына видеоға назар салайық. Қазіргі дыбыс камерадан алынған. Бұл жерде сырттан келген керек емес дыбыстар, артық шулар өте көп. Енді бір қызық нәрсе жасайық. Мен барлық дыбыстарды өшіріп, сырттан алып қойып көрем. Бұл жердегі маңызды нәрсе барлық дыбыс микрофонға және арнайы жазылған. Сол үшін біздің құлағымызға әдемі жағымды естіліп тұр. Ендігі кезек музыкада. Жасаған видеоларыңызды Instagram, YouTube-қа салу үшін кез келген музыка жарамайды. Ол үшін авторлық құқық бұзылмау керек. Құқық бұзылмау керек. Енді ең маңызды сұрақ, ондай музыкаларды қайдан аламыз? Қазір мен сіздерге өзім қолданатын бірнеше тегін жерлерді көрсетемін. Музыканы көбінесе ВКонтактедағы музыка для видео группасынан алам. Ол жерде поисктқа өзіңіз қалаған көңіл күй немесе жанрды жазсаңыз жеткілікті. Ол жерден таппай жатсаңыз, YouTube-та да өте көп. Мысалға, Audio Library, No Copyright Sounds, Vlog No Copyright Music, Wave Music, Free to Use Music. Perfect English. Ал сізге дыбыстар керек болса, олардың аттарын Google-ға немесе YouTube-қа жазсаңыз жеткілікті. Негізі тегін сайттары да бар. Мысалы, zapsplat.com, freesound.org. Кірдіңіз, іздедіңіз, таптыңыз, жүктедіңіз. Болды. Қысқаша айтуға тырыстым, айтылмаған, біле алмаған нәрселеріңіз болса, комментарий қалдырыңыздар. Кездескенше.